Кеш жарық, эфирде Парасат Майданы, студияда жұмыс істейтін мен, Дархан Әбдік Төленұлы. Ал бүгінгі студияның қонақтары Оразай Қыдырбаев, журналист, әрі Яссауи атындағы университеттің оқытушысы. Сүлейман Демирел. Сүлейман Демирел атындағы университеттің оқытушысы. Әрі дәстүрлі қонағымыз саясаткер Саят Шөкенұлы. Қош келдіңіздер. Мынау портреттен көріп тұрсыздар. Бүгінгі таңдағы ең атақты маскалардың бірі анонимус деп аталатын. Бұл тарихта болған адамның бейнесі, пішіні, оның аты Гай Фокс болатын. Бесінші қарашаны Ұлыбританияда, бүгін өздеріңіз білесіздер, Гай Фокстың түні немесе жаңағы от шашу түні деп тойлайды. Өйткені 1605 жылы Гай Фокс тұтқындалады. Гай Фокс мүше болған астыртын ұйымның мақсаты Яков бірінші деген патшаны және Ұлыбританияның ол кезде Англияның парламентін жару болады. Сондықтан тарихта ол күкіртшілер көтерілісі деп аталады. Біздің бүгінгі тақырыбымыз сол. Алдымен қысқаша бейнематериал тамашалаймыз да әңгімемізді жалғастырамыз. 1605 жылы бір топ адам ұйымдасып Англия парламентіне күкірт толы 36 құтыны жасырмақ болып сөз байласады. Жоспар бойынша ол 5 қараша күні жарылу керек еді. Өйткені дәл сол күні корольдің үкімет мүшелерімен отырысы бар. Күкіртті тұтату Гай Фоксқа тапсырылған, алайда бұл асыртын ұйымдасқан топтың жоспары іске аспады. Іштеріндегі біреуі жасырын жоспар туралы корольдің жандайшаптарының біріне хабарлап қойған. 5 қараша күні Гай Фокс жоспарды орындауға парламентке барған бетте оны тұтқындап азаптап өлтіреді. Халық шулап көшеге шығады, сүйікті корольдің аман қалғанына қуанады. Содан бері бұл мереке Гай Фокс түні деп аталып, жыл сайын 5 қараша күні тойланады. Бұл Англиядағы ең бір шулы мереке. Халық алаңға шығып, билікке наразылығын білдіреді. Жұрттың жүзінде Гай Фокстың қулана жымиған маскасы болады. Бұл маска еркіндік пен мемлекеттегі диктатура мен күрестің жаңа символына айналды. Масканың жаппай сипат алуына Голливудтық «В» дегеніміз «Вендетта» фильмі әсер еткен. Гай Фокс бүгінде Англия жұртына фейерверк мерекесін сыйлап қана қоймай, қарсылық әрекеттерінің символы ретінде қаһарманға айналған образ. Баяғыда бір қылмыстың шешімін таппаған кезде Рим сенатында сұрақ қояды екен. Бұл қылмыс кімге тиімді болды? Нәтижесінде кім ұтты деген? Осы логикаға келісесің бе сен, Оразай? Негізі келісуге болады. Себебі осы күкіртшілер көтерілісін әшкерелегеннен кейін, Гай Фоксты тұтқындағаннан кейін саяси тұрғыдан ұтыс тапқан жалғыз адам Яков біріншінің өзі болды. Бұл тарихи ақиқатты білесің бе сен, Саят? Белгілі нәрсе. Сосын жалпы бұл күкіртшілер көтерілісінде өте бүгінгі дейін жауабын таппаған нәрселер өте көп. Күкіртті қайдан алғаны бір болжам болса, бұл күкірт патшаның қазынасында болған күкірт. Ол кезде күкірт өте құнды болған, ал мына жерде жарылысқа бұлардың айтуынша 30 ба 40 ба бөшке күкірт. Ол кезде үшін өте көп нәрсе оның барлығы. Жай оны белгісіз астыртын сатып алу мүмкін емес. Екіншіден парламентті қазған кезде 2,5 тонна жердің қайда кеткені белгісіз, табылмаған. Жауабы нәрсе, жоқ нәрсе көп. Жалпы осының барлығы теория заговора, орысша айтқан кезде әдейі патша әдейі ұйымдастырған нәрсе болуы мүмкін деп ойлайсың ба? Енді мүмкін әрине. Себебі шынымен де бұл Гай Фокстың оқиғасы, бұл нәрсе тарихта көпшілікке белгілі болғанымен, бірақ оның айналасындағы мынау белгісіз тұстар өте көп. Бұл енді қазіргі мына уақытпен алсақ, көбінесе мына 11-ші қыркүйекте болған оқиға сияқты деп жатады да көп жағдай. 11-ші қыркүйекті жатқызуға болады. Ресейде болған жағдайлар жатқызуға болады. 2-ші шешен соғысы басталардың алдында Түркияда болған жағдайды да мен жатқызар едім. Қандай да бір билікке қарсы бір қылмыс жасалғысы келді деген жорамалмен кейін билік өзінің билігін күшейте түседі. Сол арқылы өзінің дұшпандарын түрмеге қамайды, қудалайды. Былайша айтқан кезде қолы шешіледі.
Не. Негізі осы сіздің айтқан сөзіңізден кейін мен осы есіме бір тарихи оқиға түсіп, кезінде 30-шы жылдары, қателеспесем, өткен ғасырдың біреу Рейхстагты өртеп жүрмек болады. Кейін Гитлер бірден мәлімдеме жасайды, бұны коммунистер жасады деп. Сөйтіп Германияда бүкіл коммунистерді қуғынға ұшыратады. Осылайша бір не фашистік жүйе күшіне енеді. Дәл осы оқиғаға сәйкес, өйткені осыдан кейін католиктерді қудалау басталған. Католиктерді, иә. Гай Фокстар бұлар католик болған. Иә, бірақ негізі бұл негізі корольдің өзі ұйымдастырды деген пікірде нақты дерек емес, нақты дәлелі жоқ. Жоқ, дәлелденбеген, иә. Бірақ мәселе нәтижесінде дивиденд кімнің қолына тиді деген мәселе бар ғой. Яковтың беделі төмен болған оған дейін. Парламенттің алдында. Бірақ осыдан кейін патшамызды қорғап қаламыз деп бүкіл халық алаңға шығып, патшаның аман қалғанына жаңағы мінәжат қылып, Құдайдан амандығын тілеп, бүкіл Британия бойынша, Англия бойынша католиктерді қудалап, Яков өзінің саяси жағдайын жоғалған. Енді бұл мына Еуропадағы діни ахуалға да тікелей байланысты ғой. Католицизммен ол кездегі енді Британия өмір бақи сондай арал мемлекет болғаннан кейін өзінің бір ерекшелігі бар. Қазіргі мына Брекситке қарасақ та соның бір үлгісін көруге болады да, бір параллель жүргізуге болады. Енді әлемдегі жалғыз өздері ұлтына сәйкес англикан шіркеуін құрып алған жалғыз. Өзінің ұлттық шіркеуін Еуропада отырып құрған, тіпті Францияның өзі үлкен мәдениетпен, мысалы ағылшындармен 100 жыл, 30 жыл бойы қырылысып жүрген үлкен алып империяның өзі ондай ұлттық шіркеу құрған жоқ. Жаңағы протестантизм мен католицизмнің ортасында, иә, мысалы үшін. Ал ағылшындардың өзі мына дін арқылы қарайтын болсақ, бұлар өзінің англикан шіркеуін құрып алды. Ал дәл осы тұста бүгінгі Қазақстанда мысалы, Қазақстанға әсер ететін сыртқы күштердің, саяси күштердің, әсіресе діни тұрғыдан саяси күштердің өте көп екені қандай да бір тарихи аналогия тудырмай ма? Енді дін қазір енді маркстік, лениндік идеология кезінде дін 21-ші ғасырда өзінің позициясынан айырылады. Дін деген бұл ескі бір анахронизм, ескі сарқынша қалдық деп айтылып келді. Бірақ енді қазір қарайтын болсақ, діннің керісінше ролі, позициясы күшейіп келе жатыр. Енді кез келген мемлекет... Сол жақсылық па? Енді бұны... Дін бүгінгі таңда маған наным сенімнің емес, таза саяси ықпалдың құралына айналған секілді. Енді дін мен саясатты бөліп қарайтын болсақ, дін жалпы бұл имандылық. Бұл абсолют пен кез келген пенденің бір байланысы. Иә, бірақ имандылық атеистерде де бар. Мысалы, Иммануил Кант 20-шы ғасырдағы моральдың негізін қалаған бүкіл принциптерін, қағидаларының бәрін қалыптастырған Иммануил Кант атеист. Дін имандылықты жекешелендірмейді. Жоқ, дін мен мораль деген нәрсе қалай? Мораль деген нәрсе ол біреуге қиянат жасама. Жамандық істеме. Бұл мысалы тұрмыстық дәрежедегі мындай ереже сияқты. Былай мысалы. Ал дін деген ол одан гөрі мына метафизикалық және психологиялық әрі философиялық жаратылыстық салмағы одан гөрі өте салмақты және дүниетанымдық мәселеде анағұрлым емес, тіпті оны салыстыруға келмейтін дәрежеде жоғары. Олай болса, Оразай, мен сенен сұрағым келеді. Неліктен, мысалы, иә, ресми дін мемлекеттегі католик діні болсын, мұсылман діні болсын, христиан діні болсын, қайсы болсын, ресми дін әрқашан ресми билікке қызмет етеді. Ізгілік тұрғыстан емес. Билік кімнің қолында? Мысалы, фашизмнің тұсында Ватикан Муссолиниге қызмет еткен. Мысалы, православ шіркеулері Совет үкіметінің тұсында Сталинге қызмет еткен. Ресми дін ешқашан ресми билікке
қарсы келмейді. Әрдайым ресми биліктің билік басындағысына қол шоқпар болып. Мен бұл пікірмен келіспесем, негізі келісетін тұстарымда бар. Бірақ мен өзім ислам дінін ұстанам. Енді қазір мүмкін дінді насихаттап жатыр деп айтатын шығарсыздар. Сонда да өзім ойымды айтып кетейін. Жалпы негізі бір мұсылмандық сенімдегі адамның мен түсінігімде исламда екі түрлі сипаты бар. Ол біреуі ешкімге зиянын тигізбейтін, сондай момын, ешкімнің ақысын жемейтін, өте мейірімді, сондай жұмсақ адам. Ал екінші бір сипаты бар, ол әділетсіздікті көрген кезде, жаманшылықты көрген кезде, зұлымдықты көрген кезде оған қарсы шығатын, оған келіспейтін, оған үнемі өзінің наразы екенін білдіретін адам. Бірақ өкінішке қарай бізде қазір діни институттар немесе діни билік иелері олар тек бірінші сипаттағы мұсылманды көрсетеді, ал екінші сипаттағы мұсылман жайлы көп айтпайды. Бірақ біздің айтып отқанымыз Гай Фокс деген, біз айтқанымыз мінекей осындай тарихи тұлға, өмірде болған адам. Бірақ Гай Фокстың маскасының пайда болуы бұл мүлдем бөлек нәрсе. Наша история, подобно всем похожим историям, будет начинаться с восхождения молодого политика. Біздің тарихымыз бұған дейінгі ұқсас оқиғалар сияқты жас саясаткердің өсуінен басталады. Ол діндер, әрі консервативті партияның өкілі. Мақсаты зор, бірақ саяси әдепті аса мән бермейді. Ол күш алған сайын жақтаушылар соғырлым агрессивті болады. Егер сіздің түп қойыңыз билік болса, бұл қаруды қолданудың әдісі қандай? Міне біздің тарихымызда осындай жаңа кейіпкер пайда болады. Оған ар-ұжданнан бұрын мақсатына жету маңызды. Қаруының оғысын жауға қарсы емес, өз елінің адамдарына бағыттайды. Бұл мынау комикс роман болған, Вендетта деген, В деген Вендетта деген. Бұл былайша айтқан кезде утопиялық әлем, антиутопия дейді. Бір үлкен бір зобалаңынан кейін Ұлыбританияда жаңағыдай тәртіпті орнатамыз деген желеумен билікке фашистік диктатура келеді. Ұлтшылдық келеді. Иә? Сөйтіп баяғы Совет үкіметінде де білеміз ғой, мысалы, Совет үкіметінде айтатын сөздерінің барлығы кезгілген молдадан немесе кезгілген Рим папасынан кем емес. Бұлардың да айтатын адамгершілік, ізгілік, Совет үкіметінің конституциясында бүкіл жақсылық жазылған болатын. Бірақ өмірде жаңағы адамды жақсы сөзбен отырып бауыздау, адамды жақсы сөзбен отырып, комсомолдың көсемдерінің барлығы тек қана жақсы сөз сөйлейтін. Әлі күнге дейін сөйлеп жүр ғой, әлі күнге дейін жаңағы барлығы көсем бізді. Бәрлігінің айтатын жақсылық, бірақ сол арқылы олар ой азаттығын да құртты, сөз бостандығын да құртты. Мінекей осы тұрғыда антиутопиялық әлемде Гай Фокстың маскасы, В деген кейіпкердің маскасы, өйткені ар жағында түрі көрінбейді, бұл жалпы диктатураға қарсы күрестің, мемлекеттік диктатураға қарсы күрестің символына айналды. Былай қарасақ, тарихи парадокс болды, иә? Осыған байланысты қысқаша бейнематериалды тамашалайық та, сосын әңгімемізді жалғастырайық. Өркениетті елдерде митинг өткізудің мәдениеті қалыптасқан. Мәселен, Германияда митинг өткізу үшін ешқандай келісімнің қажеті жоқ. Бірақ 48 сағат бұрын полицияға хабарлап қою керек. Оны онлайн форматта орындай беруге болады. Алайда митингке қатысушыларға қойылатын бірнеше талаптар бар. Қарсылық акциясында бетті маскамен немесе басқа затпен бүркеп жабуға болмайды. Бұл талапты орындамаған адамға 500 евроға дейін айыппұл салынады. Германияда митингіге шығу құқығы демократияның құндылығы ретінде қаралады. Полиция митингке қатысушылардың тілек арыздарын тыңдауға талпынады. Францияда заң бойынша кемінде 3 күн бұрын ескерту арқылы қарсылық акцияларына рұқсат беріледі. Бір ерекшелігі, дамыған елдерде митингтерге шығуға үкіметтің келісім бермейтін кезі жоқ. Және халық өз арызының ескерілетінін, әрбір қарсылық акциясынан кейін билік тарапынан нәтиже болатынын біледі. Салыстырып қарасақ, өркениеттегі елдердегі митингтер арқылы халық әлеуметтік мәселелерді шешеді. Және осы арқылы өркениетті қоғамдарда алға ілгерілеу бар. Ұлыбританияда ағылшындарда джентльмен деген ұғым бар. Ол дінге қатысы жоқ. Ол сенің қоғамдық өзіңнің құның, қадірің. Оның лауазымға да қазеті қатысы жоқ. Джентльмен жерде жатқан адамды ұрмайды. Бокс солардан шыққан. Этика бар ғой. Джентльмендік келісім деген бар. Ол қағазсыз жасалады да, бірақ сен оны алдамайсың, өйткені сен джентльменсің. Сенің арың, ұжданың бар. Ол дінге ешқандай қатысы жоқ. Мінекей сол Яков бірінші, жаңағы мынау құрбан бола жаздаған, жаңағы терактың құрбаны бола жаздаған адам, ақымақ адам болмаған. Патшалардың ішінде сол өзінің кезеңі үшін, 17-ші ғасыр үшін
Мәселен, мынандай сөзі бар екен Яков біріншінің. Өзінің қарауындағы адамдарға айтқан. Мен сіздерді лорд қыла аламын. Бірақ сіздердің джентльмен қылу сіздерді. Ол тек қана Құдайдың қолындағы нәрсе. Демек, джентльмен деген ұғым. Ағылшындар үшін лорд деген ұғымнан жоғары болған. Лорд деген бұл не бәрі атақ, лауазым, мәртебе. Ал джентльмен деген бұл сенің табиғатың деген сөз. Біздің қоғамда қазір сондай джентльмендік ұғым деген құндылық қалыптасты деп айта аламыз ба? Мен джентльмен деп тұрған жоқпын міндетті түрде, бірақ біздің ұлттық құндылығымыз бар ма? Мен озбырлық жасамаймын. Мен алдамаймын. Мен жерде жығылып жатқан адамды ұрмаймын, төбелессем де тік тұрып төбелесемін. Жекпе-жек шығамын, бірақ үш адам, төрт адам болып біреуге жабылмаймын деген біздің қоғамда сондай қалыптасқан құндылықтар бар ма? Жалпы қоғам ретінде біз қазақы қоғамды айтып отырмыз қазір. Иә, бүкіл қазақ қоғамында мүмкін ондай құндылық қалыптаспаған шығар. Бірақ біз мен ойымша ондай құндылық мүлде жоқ деп айтуға да құқымыз жоқ. Азаматтардың арыста болған оқиға кезінде, жарылыс кезінде үкіметтің, мемлекеттің еш араласуынсыз өздері бірігіп, өздері ұйымдаса отырып солай қолдау көрсетуі, тіпті мемлекеттің ресурсы әлдеқайда көп болғанына қарамастан, олардың мемлекеттен әлдеқайда көбірек іс атқарып тастауы. Мұның барлығы бізде бір сондай құндылықтарға сүйенетін бір азаматтардың немесе сондай бір қоғамның қалыптасып келе жатқанын көрсетеді. Сенің пікіріңіз? Жалпы бұл элита егер аскезаға дайын болса, аскеза бұл ең мына адам болмысындағы ең үлкен көрсеткіш деп айтатын едім. Мысалы, Индияны Индия жасаған Гандиді алатын болсақ, бұл аскезаға жақын болған адам. Өзі мысалы, халқым жеген нәрсені мен жеймін, халқыммен мен біргемін, мен олардан бірі саты жоғары да немесе төменде емеспін. Олар қандай киім киеді, мен сондай киім киемін. Олар қандай көлікпен жүреді, мен сонымен біргемін. Егер бір мәселе болса, ол аштық жерге қалайды. Мысалы, аштыққа біз дайынбыз ба мысалы үшін? Аштық деген нәрсенің өзі оңай емес. Яғни жаңағы менің ойымша мысалы ана ежелгі Спартаның өзінде Грекияда өте қиын кәдімгі анау от пен судың арасында тәрбиелеген ол балалар. Бұл да аскеза. Себебі ол адам мына комфортқа, өзін жоғары қоюға содан алыс болу керек. Мына Еуропадағы мысалы көп жетекшілердің кабинетінің өзін қарасаңыз өте қарапайым. Бірақ экономикасы өте ілгері. Бірақ соған қарамастан, Европаның өзінде соған қарамастан, мінекей мынау анонимус деген әрекет, бұл билікке қарсы наразылық. Кімдегім бетперде таққан адам көрсе тұтқындасын. Біз дәрменсізбіз, бүкіл қала жынданған шығар. Оған дәл осы керек. Анархия жасасын. Иә? Сонда оларға не жетпейді, Оразай? Олардың наразылығының себебі неде? Бұл реакцияда соның көрінісі жаңағы. Мынандай нәрсе бар ғой. Егер де сіз бір құралды пайдаланбай, мысалы соқаны тастап кететін болсаңыз, ол біраз уақыттан кешіріп қолдануға жарамсыз болып қалады. Адам құқығы да дәл сондай нәрсе. Егер сіз оны қолданбайтын болсаңыз, оны пайдаланбайтын болсаңыз, ол уақыт өте келе құқық болудан қалады. Дұрыс қой, бірақ ешқашан хақы болмаған халық оның не екенін білмейді. Ол оны қалай пайдаланады? Жоқ ол. Қалай алады? Наразылық деген не? Наразылық деген тарихи эволюциялық құбылыс, иә? Бүкіл адамға, қарапайым адамға оның хақы көктен түскен жоқ. Осындай күрестің нәтижесінде келді. Өйткені билік ешқашан берілмейді. Билік әуеттен адамға өзінің қарамағындағыларға тобыр деп қараған. Yeah. Бірақ халық бұқара күресу арқылы біртіндеп өзінің хақын тамшылап болса да жинады. Енді Европада мынандай теория бар бүгінгі таңда. Біз Европа әбден жаман үйрендік. Өйткені біздің хақымыз тым көп. Біз бәлкім өзімізді шектеуіміз керек шығармыз дейді. Билік оған басын қатырмай жаңағы аскезаға саят айтқандай. Бірақ кейбір философтар айтады. Осы біздің хақымыз тым көп дейді. Басқа елдерді қараңдаршы, Кореяны қараңдаршы, Африканы қараңдаршы. Ешкімде мынандай хақ жоқ дейді. Адами хақ. Мен өзім ондай көзқарастарды көрмедім. Бірақ мынандай көзқарастарды білемін. Біз рас кезінде біз отарлаушы болдық. Африканы тонадық, Латын Америкасын тонадық, Азияны тонадық деп. Сол кезінде колония болған мемлекеттерден кешірім сұрап, оларға көмектесіп,
тіпті музейлерінде үнемі сондай өздерінің бір, қалай айтсам болады, музейлерінде өздерінің аталарының қандай колонизатор болғанын, қандай қаныпезер болғанын балаларға көрсетеді да, сендер бұндай қаныпезер болмаңдар деп. Бұл да бір тектіліктің көрінісі деп ойлаймын. Менің ойымша Европа бұндай деңгейге қалай жетті? Олар менің ойымша ағартушылықтың нәтижесіне жетті. Мынандай қызық нәрсе бар да, осы Гай Фокстың оқиғасын айтайық. Гай Фоксты мысалы тұтқындаған кезде оған халық ешкім наразы болған жоқ. Керісінше олар корольді аман сақтап қалғанына қуанып тойлады. Бірақ бір ғасырдан кейін Францияда дәл сондай оқиға болды және ол ұлы француз революциясына ұласты. Бұның екеуінің арасында қандай байланыс бар? Мен өзім оны бір, бұл екі мемлекетте екі түрлі уақытта өмір сүрген екі түрлі философтың көзқарастарынан көрем. Екі философ та қоғамдық келісім теориясын қалыптастырған кісілер. Біреуі Томас Хоббс, Англияда өмір сүрген, екіншісі Жан-Жак Руссо, Францияда өмір сүрген. Томас Хоббс айтады, біз ол мемлекет деген бір қоғамдық келісім нәтижесінде дүниеге келген нәрсе, ол сондай өте күшті бір құрал, сондай күшті бір нәрсе. Қоғамдық келісім нәтижесінде бүкіл азаматтар өзінің белгілі бір билігін біреуге сеніп тапсырады. Осылайша олар өздерінің билігін бір адамға сеніп тапсыру арқылы өздерін сол адамның ықпалына береді және қоғамдық келісімнің нәтижесінде өздерін еркін, қауіпсіз сондай сезінеді. Ну, андай болмайды да, не? Бассыздық болмайды, жабайылық болмайды деген секілді. Бірақ Томас Хоббс айтады, мемлекет күшті болу керек, сол кезде әділдік болады, сол кезде туралық болады деген секілді. Ал бірақ Жан-Жак Руссо айтады, мемлекет емес қоғам күшті болу керек деп. Менің ойымша Англияда жаңа Гай Фокстың басын шапқан кезде, немесе оны дарға асқан кезде ешкімнің қарсы шықпауы ол Томас Хоббстың көзқарасын қолдағандықтан. Бірақ біз егер тарихқа үңілетін болсақ, ол Хоббстың көзқарасы сәл қате болғанын байқаймыз. Өйткені мемлекет неғұрлым күшті болған сайын, ол соғұрлым авторитаризмге, соғұрлым тоталитаризмге бой алдырады, фашизм дүниеге келеді. Заговорщиков много. Но не сомневайтесь. Қастандық жасаушылар көп, бірақ күмәнданбаңыздар. Мен қолыма қару алып, соңына дейін соғысамын. Ал егер қоғам күшті болса, енше ол билікті бір неге, саяси билікті өзінің бақылауында ұстап отырады. Алаңдарға шығады, өздерінің ой пікірлерін білдіреді, үнемі есеп беруді талап етеді. Сөйтіп бір не болады? Ол жерде шынымен де бір қоғамдық келісім ортаға шығады. Мысалы, қоғамдық келісім болған жерде мемлекет басшысына немесе билікке келетін адам қоғамның келісімін алу үшін олардың айтқанын істейді. Сайлауда жеңіске жету үшін олардың мүддесіне қызмет етуге мәжбүр болады. Ол наразылықты жасауға болмайтын бұзақылық қылмыс деп қабылдамайды. Ол сол наразылықтың неден туындағанына құлақ асады. Халықтың үнінде құлақ асады да, наразылықты билік пен халықтың ортасындағы диалогқа айналдырады. Дұрыс па? Иә. Жоқ, менің айтайын дегенім нәрсе, көп айтып созып жүрдім. Негізі Европа бұл демократияға немесе тектілікке, біз айтып отырған джентльмендікке, олар ағартушылық арқылы қол жеткізді. Орта асырда өмір сүрген жаңа Хоббс болсын, немесе Жан-Жак Руссо болсын. Бәрі атеистер ғой, айтып тұрған оны. Олардың атеистер, атеист болмаған емес мәселе. Олардың ой көзқарастарында олар белгілі бір идеяны халыққа жеткізді. Олар халықтың көзін ашты, сауатын оятты. Соның нәтижесінде адамдар өзінің құқықтарын бар екенін білді. Соның нәтижесінде адамдар өздерінің еркіндіктерін талап етті. Сөйтіп, солардың нәтижесінде қазіргі қоғам орнады десек те болады. Бізде былай ғой, мысалы, біз Европаны көп мысал аламыз, еліктегіміз келеді. Еуропалықтар сияқты өмір сүргісі келеді, мысалы, солар сияқты ең дамыған. Балаларымыздың Европада үйі болса екен дейміз. Еуропаша киінгісі келеді бәрі. Енді ол мысалы бізде неге олай емес, мысалы түріміз еуропалық, бірақ мазмұнымыз кішкене басқаша деп айтылып жатады. Енді біз мына тұрған жеріміз, мысалы геосаясат деген ілімнің өзіне де алып қарайтын болсақ, біз енді көп айтамыз ғой, Қазақстан Евразияның кіндігінде деп. Бұл бәрі шартты нәрселер.
біз үлкен әлемдегі мәдени орталықтардың бәрінен алыс жатқан елміз. Оны біз мойындауымыз керек. Объективті түрде біз оны қабылдауымыз керек. Мысалы, Астанаға, Алматыға ұшақпен ұшып келген кезде шетелден, біз алыстан келгенімізді сезінеміз. Үлкен мәдениеттер бізден алыс. Мысалы, Батыс Европаны алсақ, Жапония, Қытай, мысалы, Сингапур жатқан Азияны алсақ, немесе Солтүстік Америка, енді қазір мына Дубай жақтағы оңтүстік араб, Катар, сол жақтарды алсақ, бәрінен біз шалғай жатырмыз. Үлкен мұхиттардан біз алыспыз. Сондықтан бізге құндылықтар да, идеялар да, технология да кешеуілдеп келеді. Мына заманның қазір ағымына, жылдамдығына қарамастан, сондықтан бізге мына идеялық жағынан жаңару, жаңа бір платформалардың келуі, жаңа құндылықтардың келуі бізге алыс. Біз одан былай байланысымыз төмен. Сондықтан бізге қоғам ретінде осы нәрселерді жеделдететін, соны тез арада іске қосатын, жаңа бір мына смарт нәрселерді тек қана біз мысалы үлкен ғимарат салсақ, оның ішкі мазмұны қандай? Ал енді қазір мұғалімдер, ғаламтор, интернет, жаңа технологиялар, осы идеялардың бізге тезірек келіп, тезірек бойымызға сіңуіне әсер етеді. Әсер етеді. Мысалы айтайық, ашықтық деген нәрсе бар ғой. Бұрынғы орта ғасырда немесе тіпті 20-шы ғасырдың өзінде, мына коммунизмнің кезінде неге манипуляциялар өте жақсы жүргізілген? Мысалы, жаңағы сіз большевиктердің, коммунистердің халықты алдауы, оларды көзін бақырайтып қойып, сондай зұлымдық істеуінің өзі неліктен болды? Себебі ол кезде мына коммуникация құралдары жоқ қой. Мысалы, осыдан бір 20-30 жыл бұрынның өзінде сондай. Қазір ашықтық, мысалы, ақпараттық ашықтық, сіз тіпті қазір осы жерден шығып басқа бір жерге барсаңыз да сізді жүздеген камера түсіріп алады. Бұл қарапайым адамнан бүкіл жаңағана элитаның ең ұшында тұрған адамдарға дейін ашықтық. Ол қай жерде жүр, не істеп жүр. Қазір кез келген адамның қолында камера. Бәрі ашық. Ешқандай жасырып қалатын мүмкіндік жоқ. Себебі цифрлық із деген барлық нәрсенің бетін ашып отыр қазір. Сондықтан қазіргі кезде бұл жаңағы цифрлық ашықтық деген нәрсе бүкіл мына жүйелерді мүлдем басқаша қарауға итермелеп отыр. Бұны қазір енді қазір лидерліктің өзінде осы технологиялардың әсерінен мына вертикалды жүйеден горизонталды жүйеге ауысып отыр. Бұрын мысалы вертикалды еді ғой бәрі, жоғарыдан төмен, төменнен жоғары. Қазір керісінше лидер деген ол басшы емес, ол жаңағы мына горизонталды жүйенің ортасында тұрған коннектор ғана. Көсем емес. Көсем емес. Оған табынып керек жоқ. Табынып керек жоқ, бірақ формалды түрде оның айтқан тапсырмаларын орындау керек. Бірақ лидер болу қазір өте қиын. Себебі мына жаңағы цифрлық технологиялар осы лидерлікке үмітті немесе қазір статус-кода лидер болып отырған азаматтардың ақпараттық жағынан олар бәрін былай ашып береді, және оның мінсіз, кіршіксіз және авторитет болып қалуына үлкен еңбек ету керек, және ол соған сай болу керек. Ал бұрын бұл технологиялар жоқ кезде ол оңай болады. Мысалы, Ореол дейді бір сондай айналасында бір аңыз, сондай үлкен бір перделер, керемет бір жабық нәрселер істеу оңай болатын. Қазір керісінше бәрі жеңіл және ақпарат тез тарайды. Репутация деген нәрсе өте тез жүреді да, сондықтан ол нәрсе ешқандай мәселе жоқ оны. Жақсы, парасат майданына келіп пікір салысқандарыңызға рахмет. Біздің хабарымыз тәмам, ал соңында бір қызық цитат айтқым келеді. 17-ші ғасырдағы жаңағы қастандықтан құрбан бола жаздаған Яков бірінші деген патшаның мынандай бір сөзі бар екен. Халықты салық салып, қанап, байуға тырыспаңдар. Себебі патшаның басты байлығы халқының бақуаты. Сау болыңыздар.